жұмылмай жылынбайды, ынтымақ түбі игілік. Сабыр ағайын, ішкі тұрақтылық мемлекет тұрақтылығының кепілі. Аптада қордада жаппай төбелес болды. Адам шығыны бар, жарақаттанғандар бір төбе. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев оқиғаға орай мәлімдеме жасады. Қаза болғандардың отбасыларына көңіл айтты. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуін тіледі. Үкіметтік деңгейде арнайы комиссия құрылды. Оған Бердібек Сапарбаев төрағалық етеді. Бұл ахуалды арандатушылар өз мақсатында пайдаланды. Үкімет комиссиясы болған оқиғаның себебін анықтайды. Жамбыл облысы әкімімен бірлесіп, қаза болғандарды жерлеу, зардап шеккендерге көмектесу жұмыстарын ұйымдастырады. Сондай ақ жағдайды тұрақтандырумен айналысады. Қадірлі отандастар, бейбітшілік пен қоғамдық келісім біздің мемлекетіміздің берік негізі. Халқымыз қиын қыстау замандарда өзінің бір тұтастығын сақтап қалған. Сондықтан біз кейбір азаматтарға, соның ішінде арандатушыларға еліміздің басты құндылығын, ынтымақ бірлігімізді бұзуға жол бермейміз. Бұл еліміздегі барша азаматтарға ортақ тілек деп санаймын. Татулық басты байлық. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның өзге де жаңалықтарын ұсынамыз сіздермен бірге. Тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Тұңғыш президент жолымен Алматы облысы халық экспедициясы туымен күнделігін Қарағанды облысына тапсырды. Аудан қала әкімдерінің есептік жиындары жалғасуда. Аясында Амандық Баталов Қарасай, Талғар, Ақсу аудандары мен Талдықорған қаласы халқымен кездесті. Талдықорғанға қарасты саяжайлар проблемасын шешу облыс әкімі Амандық Баталовтың тікелей назарында. Аптада аралап бірқатар тапсырмалар берді. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова Алматы облысына келіп қайтты. Талдықорғанда қоғамдық қабылдау өткізді. Бүгін 9 ақпан Ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Туғанына 89 жыл толды. Көлсайда қысқы туризм дамып келеді. Ақпанда қармақ алып, хан балығын аулаушылар көп. Тұңғыш президент жолымен аптада шамалғанда халықаралық халық экспедициясының салтанатты жиыны өтті. Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығына арналған басты жобаның бірі. Мақсаты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіз Қазақстанды қалыптастыру мен дамытуға қосқан зор үлесін ұлықтау. Экспедиция 2019 жылы 1 желтоқсанда елордада бастау алып, туы мен күнделігі Алматы облысына тапсырылған болатын. Енді Қарағанды облысына табысталды. Экспедиция үш бағытты. Алғашқысы ресми республикалық. Елордамен елбасының туған жерінде өткізілді. Екіншісі аймақтық, барлық облыстарда өтеді. Үшіншісі халықаралық. Тұңғыш президент білім-білігін шыңдаған Украинада жалғасып, Нұрсұлтан Әбішұлы маңызды келіссөздер жүргізген шет елдерде өтетін болады. Елбасымыз кемеңгер, көші түзу кемеңгер. Үшқоңырдағы спорт кешене жиналған халық осылай деп ұрандатты. Бұл тегін емес. Елдегі Қазақстан халық ассамблеясының негізін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қалады. Әлемде теңдесі жоқ бұл құрылымның бүгінде беделі биік, абыройы зор. Ел бірлігін нығайтудағы рөлі ерекше. Мұнымен тұңғыш президентіміз әлемге көреген басшы, стратег саясаткер екенін айқындады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев есімі бүкіл әлемде бірлік, бейбітшілік, келісім ұғымымен тең қабылданды. Құрметті халайық, осы мындай үлкен жоба арқылы Қазақстан халқының бірлігі, ынтымағы ары қарай дами береді деп сенеміз. Барлығымызда ел басы жолымен жүре берейік. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Бүгінде 130-дан аса этнос өкілі бір шаңырақ астында бейбіт өмір сүріп жатыр. Оның 100-ден астамы Жетісу аймағын мекендейді. Қазір облыста 70-ден аса этномәдени ұйым жұмыс істейді. Амандық Баталов тұңғыш президент жолымен экспедициясын облыста бастау алғаны үлкен мәртебе екенін жеткізді. Елбасымыз дүниеге келген аумақ экономикасы күннен күнге дамып келе жатқанын тілге тиек етті. Бұл жетістіктер бірінші президентіміздің қажырлы еңбегі мен көреген басшылығының арқасында екенін атап өтті. Бүгінгі таңда облыстың бюджеті 580 миллиард теңгеден асып, рекордтық көрсеткішке жетіп отырмыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жалпы сомасы 10 миллиард теңгеден болатын
580 жоба жүге асылды. Осының бәрі елбасының бастамасымен қол жеткен табыстар. Тұңғыш президент жолымен халықтың экспедициясына сәт сапар тілеймін. Ассамблея мерейтойына арналған тұңғыш президент жолымен экспедициясының маңызы зор. Мақсаты елбасының ашылмаған қырларын насихаттап, тың деректер жинау. Бұл шара әсіресе жастар үшін берері мол. Мәселен, Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбек жолы. Отан алдындағы қалтқысыз қызметі жас буынға үлгі өнеге. Қазақстан мемлекетін тік тұрғызып, бүкіл әлемге танытқан біздің елбасымыз, сондықтан да бүкіл жастар болып, жас болып біз осындай үлкен шараны қолдаймыз. Жыл бойында да біз жастардың атынан оны дәріптеп, насихаттауға дайынбыз. Я как один из молодых членов Республиканской ассамблеи народа Казахстана. Мен елдегі Қазақстан халық ассамблеясының ең жас мүшесімін. Бастау алған жобаны маңызды деп білемін. Тұңғыш президент жолымен экспедициясы негізінде көптеген тың ақпараттар аламыз деген ойдамын. Салтанты жиында облыстағы өзге ұлт өкілдері патриоттық әндер шырқап, мың бұрала билеп, мереке көркін қыздырды. Сондай облыс әкімі тұңғыш президент жолымен экспедициясы эстафетасын Қарағанды облысына табыстады. Енді бұл аймақ осы тақырыптарға байланысты түрлі шара ұйымдастырмақ. Сондай-ақ Нұрсұлтан қаласынан келген меймандар тұңғыш президенттің атамекен тарихи-мәдени музейіне барды. Онда олар елбасының өмірі мен еңбек жолы жайында мол мағлұмат алды. Еліміздің Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі Жансейіт Түймебаев облыс әкіміне ризашылығын білдірді. Мұражайға ассамблея белгісімен кәдесый түрік композиторының елбасына арнаған аудиожазбасы мен кітабын экспонат ретінде табыстады. Мадина Берікқызы, Жаслан Шынгенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Қарасай қара шаңырақ іспетті қай жағынан да. Алматы облысы қала берді республикада да экономикаға тірек аудандардың алды. Іледен кейінгі орында тұр. Қосаудан өнеркәсіпте облыс көрсеткішінің 3-2 бөлігін беріп отыр. Қарасайдікі 300 миллиард теңгеге жуық тапты. Жүйе құрушы 6 кәсіпорны бар. Әйгілі хамле Азия Аграфуд, RG бренд Қазақстан, Қазақстан қағазы Эфес пен Кока-кола осында. Одан өзге 12 ірі өндірістік компаниялары бар. Құтты аудан. Ерекшелігі өндірістеп ауыл шаруашылығынан да қол үзбеген аудан. Табыстары таза аграрлық аудандармен пара-пар, тіпті артықта. 57 миллиард теңгеден асыпты. Тоғытері елге берері көп. Іле секілді облыс экономикасын ілгерлетуші. Тиісінші аудан әкімі Жандарбек Далабаевтың есептік кездесуіне Амандық Баталып өзі барды. Өткенді қорытып, болашақты бағамдар шақ. Сауатты жоспарлау табысты даму кепілі. Ақжолтай хабар. Қарлығаш шағын ауданында 10 көпбалалы отбасына үй берілді. Кілттерін Амандық Баталып арнайы барып өзі табыстады. Қол соғып қошан өткендеріңіздер, қадірлі ағайын. Қонысларыңыз құтты болсын. Мына жерде балабақша болу керек, тағы да. Но кішкентай балдардың саны көп көп балалы аналар алып жатыр. Шаговый доступность дейді. Мына кішкене емхана болу керек осы жерде. Сосын магазин ана барып керек заттарды сатып алу үшін. Сосын ең үлкен сол мектеп болу керек. 1200 орындық па соны жобасын жасаңдар, біз госзаказ беріп, соны тез ғана салып тастайық деп. Сондай тапсырма беріп отырмын. Енді құтты болсын. Бұл Нұрлы жер бағдарламасының жемісі. 50 пәтерлік үй құрылысына бюджеттен 535,9 миллион теңге бөлініпті. Пәтерлер жарық әрі кең, заманауи. Эмоции непередаваемые, конечно. Шынымды айтсам, қуаныштан қатты толқып тұрмын. Күйеуім осыдан 5 жыл бұрын қайтыс болған. Содан бері үй кезегінде тұрған едім. Қазір 4 баланы бір өзім асырап отырмын. Мемлекет қолдауы облыс әкімінің жәрдеміне алғысым шексіз. Енді ешкімге жалтақтамаймыз, өз баспанамыз болды. Таяуда мұндай қуанышқа газ жарылысынан зардап шеккен Қарасай Батыр көшесіндегі көп қабатты үй тұрғындары да жетпек. Апат салдарынан бүлінген үй облыс әкімінің қадағалауымен шұғыл қалпына келтіріліп жатыр. Барысын Баталов өзі бақылап отыр. Мы выделим деньги, сделаем, бірігіп жасаңдар. С газом шутить нельзя. Газ это особая опасность. Арнайы келген соң үйді жөндеу жұмысын көрді, сапасына мән берді. Жалпы бұл үй 1989 жылы салынған. 8 қаңтардағы апатта 7 пәтер бөлінген. 13 қаңтардан қайта жөнделіп жатыр. Әкім 25 миллион теңге қаржы бөлгіздіртті. Қазір есік терезелері салынып, едендері төселді. Ішкі әрлеу жұмыстары басталған. Нөмір 25 пәтер толық қалпына келтірілді. Талап 15 ақпанға дейін қолданысқа берілуі тиіс.
Және бір жақсы жаңалық. 2023 жылы қарасайлықтар толық ауыз сумен қамтылады. Ол үшін қаскелең су жинақтау топтамасы жобасы қолға алынған. Жалпы құны 9 миллиард 41 миллион теңге. Толық іске асса тәулігіне тазартылған 4150 текше метр су береді. Әзірге бірінші кезең аяқталды. Нысанды облыс әкімі өзі барып көрді. Инженерлік құрылым жұмысымен танысты. Атап өтерлігі, бүгінге қаскелең қаласының 64 мыңнан аса тұрғыны орталықтандырылған ауыз суға қосылған. Қарасай агро өндірісті аймақ, Хамли Компани ЛТД, Азия Агро Фуд, Раджи Бренд Қазақстан, Кока-Кола, Эфес Қазақстан сынды 18 ірі кәсіпорын орналасқан. Нәтижесінде былтыр 292 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Облыстық өнеркәсіп өндірісіндегі үлесі 38%. Промышленный объем 300 миллиард. Сельское хозяйство 57 миллиард. Я ауыл шаруашылық саласы бойынша да алдыңғы шепте 57,5 миллиард теңгенің өнімін өндірілген. 19-да 754 тонна ет, 77 мың тоннаға жоқ сүт өнімі алыныпты. Негізгі капиталға 124 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Кәсіпкерліктің де көкжиегі кеңейген. 62 жаңа нысан іске қосылды. 15 мыңға жуық қарасайлық бизнес бағытында. Бұл саладан өндірілген өнім 159 миллиард теңгеге таяу. Салықтар мен басқа да міндетті төлемдер 71,5 миллиард теңгені құраған. Қай салада да даму байқалады. 11 отбасына 139,3 миллион теңгеге сатып алу құқынсыз жалға берілетін үйлер алынды. Демеушілер көмегімен көп балалы және мүмкіндігі шектеулі баласы бар отбасыларына 3 пәтер сыйға тартылды. Қарлығаш ықшамауданында 2019 жылы желтоқсан айында 372,3 миллион теңгеге мемлекеттік қаражатқа 40 пәтерлі несиелі тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Өркенді аймақта 84,9 шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріліпті. 221 отбасы баспаналы болды. 2818 адам жұмысқа орналастырылған. Осы қарқыннан таймаса аудан 2020 жылды да табысты аяқтайды, деді аудан әкімінен соң ел алдына шыққан Амандық Ғаббасұлы. Қарасайлықтарға өңірде атқарылған жетістіктерді жеткізіп, алда іске асыратын жоспарымен бөлісті. 4 миллион ешкі мен қойымыз бар, но нет переработки. А мы его совместно столетней историей компания немецкая, қаланың дәл ортасында тұр. Вот тап-таза переработка 100%, бір отходы болмайды. И мы его назвали жетсукой, и его будем строить, уже место определили, все инженерные сети подвели, все вопросы организационные решили. 94 миллиард тенге инвестиций. Бір сол жобаны іске біз не Алматы облысына кіргізсек. Вот сондай, міне жаңағы инвестиционный портфельдің ішінде сондай жобаларымыз бар. Вот соның бәрін қорықпай жұмыс жасасақ, онда оның бәрлігі іске асырылады. Оның ішінде Қарасай ауданының да жаңа мен айттым, үлесі өте зор. Аудан беталысын оң бағалаған өңір басшысы Жандарбек Талабаевқа Алтын Орда маңындағы жол мен Шамалған бекетіндегі темір жол үстінен өтетін көпір құрылысын аяқтау, жабайы қоқыс орындарын жою жұмыстарын басты назарда ұстауды міндеттеді. Асыл Арман шағын ауданына биыл екінші жартыжылдықта мектеп құрылысын бастауды тапсырды. Халықтың талап тілегіне де құлақ салды. Елтай ауылдық округі бар. Сол халықтың өтініші, сізге айтқан сәлемдемесі деп айтсам да болады, бізге бір стационарлық больница керек. Жері бар екен, тез ғана сала бастайық та. Есептік жиыннан соң Амандық Ғаббасұлы қоғамдық қабылдау өткізді. Тізімге 10 адам тіркеліпті. Жарықтандыру, көше жолдары, мектеп құрылысы сынды мәселелер көтерілді. Қабылдауда жеке бастың жайын айтқанда тұрғындар болды. Бірі Жармұхамет ауылындағы жалғыз бастана. Көптен бері газ кіргізе алмай жүр едім үйіме. Соны мүмкіндік болса, 50% жеңілдікпен газ кіргізіп берсеңіздер деп сол көмек сұрап келіп отырдым. Вы вместе решите. Хорошо. Мы бездок. Социальный элемент. Да. Кому-то исправить. Она была. Сейчас перенес. Возьми на контроль. Все есть. Жайзер Айсаева, Жасулан Шынкенже, Житсу телеарнасы. Регламенттен тыс. Талғар ауданының әкімі Жолан Омаровтың есептік кездесуіне осы анықтауыш тән. Аптада тұрғындар алдында есеп берді. Есте қаларлықтай терледі. Талғарлықтар жылдағыдан ерекше көп сұрақ берді. Қыркүйекте ғана тағайындалғантын айт-айтпа әлі бәрін қамтып үлгерген жоқ. Тырысып жатыр.
Соңғысы облыс әкімі Амандық Баталыптың сөзі. Есебіне қатысты өзі. Сұрақ жауған тұста отыра алмады. Бір қатарына ортадан кейіп кетіп, жан-жақты жауап берді. Халыққа да керегі регламент емес, шаруалардың реттелігені. Ашыған кімеден көп ақпарға қанығып қайтты. Агроөнеркәсіп Талғар ауданы экономикасына арқау. 2019 жылы 44 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 54 миллиард салық түсімі жиналды. Инвестицияларда ел игілігіне тартылды. Жалпы көлемі 67,5 миллиард теңге. Соның 49 миллиарды кәсіпорындардың қаражатынан құралған. Есепті кезеңге 2 инвестжоба жүзеге асты. Бірі Панфилов ауылындағы пластикалық гранула шығаратын ZTEK компаниясы, екіншісі Талғар қаласындағы Қазлифт зауыты. Көтеру механизмдерін жасау жобасына 400 миллион теңге тартылған. Жылына 400 лифт жасап, 200 лифтті қайта жаңғыртуға қауқарлы. Мұнда негізінен жолаушылар мен жүк тасымалдау лифттері, эскалатор және мүгедектер үшін көтеру құрылғысы жасалады. 30 адам жұмыспен қамтылды. Құрылыс қарқынды дамыған заманда бұл зауыт өніміне сұраныс жоғары. Осыған орай жұмысын облыс әкімі өзі барып көрді. Мы можем делать лифты от эконома. Біз мұнда өнімдерімізді жасап, монтаждап қана қоймай, барып орнатып береміз. Керек болса, тұрақты қызмет көрсетіп отырамыз. Шығарып жатқан лифттеріміз дыбыссыз, жылдам, қауіпсіз. Өңірде көп қабатты тұрғын үйлер мен ғимараттар көп салынып жатқандықтан өнімдерімізге тапсырыс алып жатырмыз. Ауданда ауыз сумен қамту 93,6%. Облыс әкімі нұсқау бергелі көп қабатта 129 үй модульді қазандыққа қосылды. Ал газдандыру деңгейі 56%-дан асқан. Абаттандыру үрдісі де жоспарға сай. Көп жылдан бері әр көктемде аудан орталығы тұрғындарын алаңдатқан Талғар өзені проблемасы да биыл шешімін таппақ. Нысанға облыс әкімі арнайы барып көрді. Қазір оң жағалауын бекіту қолға алынған. Жұмыстар құрылыс базары мен трикотаж фабрикасы маңындағы Чапаев және Мичурин көшелерінің тұсында жүріп жатыр. 50% бітіп. Былтыр 3000 куб бетон күйдік біз. Енді биыл жұмыс енді арғарай енді жалғастырып атырмыз біз. Биыл енді осы біз январда бастадық. Көктемде уже паводка үлкен су келеді. Сол үшін мынау апат болмас үшін соны енді тезірек жасап ойлап атырмын. Где-то майдың аяғында, июньдің басында уже түгел бітіреміз. Талғарлықтардың 2020 жылға да жоспары ауқымда. Медициналық синтез кезет зауыты мен алма сусынын шығаратын Apple City Cider өндірісін іске қоспақ. Инвестиция көлемі 3 миллиард теңге, 80 жұмыс орны ашылады. Сондай-ақ кореялықтармен бірлесе күн және су электр станцияларын салуда межеде. Ауданның екінші қанаты ауыл шаруашылығында жалпы өнім көлемі 52 миллиард теңгеден асып, дихандары 62 мың тоннадан астық жинады. Ет сүт өндірісінде үлесі тұрақты. Жетістіктері сыр етін Вьетнамға, балық өнімдерін Германияға экспорттай бастады. 2020-да аграрлық бағыттағы 4 жоба қолға алынады. Әлеуметтік саланың дамуын жақсартуға да басымдық берілген. 3,3 миллиард теңгеге атаулы әлеуметтік көмек 6 мың отбасына төленген. Әлеуметтік әлсіз топтарына 49 миллион теңгеге көлемде әртүрлі санаттағы көмектер көрсетілген. Ұлы Отан соғысының ардагерлері, Чернобыль және Ауған соғысына қатысқан азаматтарға 22 миллион теңге көмектер көрсетілді. Ауылдық жерлерде тұратын 2668 әлеуметтік сала мамандарына 34 миллион теңгеге отын сатып алынды. Аудан кәсіпкерлері мен аз қамтылған отбасыларына 16 миллион теңгеге түрлі көмектер көрсетілді. Аймақта алға сүйреп отырған тағы бір сала кәсіпкерлік. 10807 субъекті бар. Былтыр 170 миллиардтың өнімін өндіріп 15 миллиард теңге салық түсірді. Құрылыс көлемі де кеңіді. 224 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. 20 көпбалалы отбасы үшін 244 миллион теңгеге баспана сатып алынды. Ауданның қай саласында да даму бар. Жалпы жаңа келген аудан басшысы беталысына тұрғындар дән риза. Біздің ауданға лайықты азамат келді. Іскер жігіт. Ол үшін Аллаға сізге мыңда бір рахмет. Сізге табыс тілейміз. Мегаполис пен іргелес өлке көп ұлтты. 300 мыңнан аса халқы бар. Есепті кездесуге тұрғындар да қоғам белсенділері де көп келді. Шеттерінен белсенді. Облыс әкімі арнайы қатысқан соң 30-дай адам көкейдегі сауалын қойып қалуға тырысты. Басым бөлігінің көтергені жеке бастың емес қоғамға ортақ мәселелер. Қатарында жедел жәрдем, денсаулық сақтау саласындағы проблемалар бар. Ауданға жеке жұқпалы аурулар бөлімі, мәдениет үйісінде әлеуметтік нысандар керек дегендер болды. На сегодняшний день строится 13 школ.
Облыста қазір 13 мектеп салынып жатыр. Жыл соңына дейін республика бюджетін қарастырып, қосымша тағы 6 мектеп сұраймыз. Бірақ Талғар ауданына 2 мектеп керек. Біз оны білеміз. Мәселені шешіп береміз. Сұрақ жауаптан соң Амандық Абасұлы сахнаға көтерілді. Талғарлықтарда өңірде атқарылған істердің ірілерімен таныстырды. Аудан әкіміне жекенің қолына өтіп, пайдаланбай тұрған жерлерді қайтып алуды, өздері үйлерін жылытып отырған 280 үйдің қауіпсіздігін міндеттеді. Ал халық болса, аз уақытта көп ұстындырған Жолан Ыбырайым Ақынұлының жұмысына риза боп тарқасты. 20-ға тарта азамат облыс әкімінің қоғамдық қабылдауына кірді. Садик жоқ, амбулатория бар. 5-6 жыл болды. Бос тұр. Сол амбулаторияны садикке берсеңіздер деп. Орын тауып беріп, балабақша бірі салса, мектептегі орындар босайды. Мұнда да коммуналдық шаруашылық, медицина қызметі, білім, жер, газдандырусында мәселелер көтерілді. Облыс әкімі барлығын байыппен тыңдап, кейбіріне тез арада көмектесуге уәде етті. Ал сатылы іске асырылар жұмыстарды жауаптыларға тапсырды. Өңір басшысының өнімдісіне риза жұрт, Алматы облысы расымен де еститін үкіметке әлде қашан айналған мекен деп тарқасты. Жизра Исаева, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жалпы әкім болу оңай емес, әсіресе Талдықорған қаласына. Облыс әкімінің көз алдында екі әкімдік үйі де қатар орналасқан, тырс еткен қимылын ту сыртынан қарап отырады. Жасыратыны жоқ, талапта қолдауда екесе, Ғалымжан Әбдірайымов мойындай жатар. Амандық Баталып үшін Талдықорған ыстық қала кезеңінде тұралап қалған еді. Тізеден тұрғызғандардың, жаңғыртып жасамтқандардың бірі. Бүгінде қалада қағылған әр шеге назарында. Басқасын айтпағанда, сондықтан қала әкімі бақытты. Көп шаруасына үлкен әкім өзі кірісіп кетіп жатады. Мәселен, саяжайлар проблемасы. Баталып араласқалы көп жылғы көп проблемалары шешіле бастады. Аптада тағы да аралады. Жолай қала аулаларында тексере кетті. Жазира Исаева еріп жүрді. Талдықорған атына зат сай болу керек. Әр көше көкке малынып, аулалар абаттану тиіс. Бұл Амандық Абасұлы үшін жай сөз емес. Іске асқан шаһар шеңберінен ақ байқауға болады. Барлығы да қала тұрғындарының жайлылығы үшін. Бұл бағытта үй алды аулаларын абаттандыру жұмысы кезең-кезегімен жүргізілуде. Биыл 38 аула қолға алынады, былтыр 10 жасалыпты. Бірі Жансүгіров көшесіндегі 71-ші үй алды. Балалар ойын алаңы да, жаттығу құралдары да бар. Көзге қораштау көрінгенмен, осының бәріне 18 миллион теңге жұмсалыпты. Атқарылған жұмыста облыс әкімі арнайы барып көрді. Біткен істі бағалап, мердігер CHT Егонс компаниясы өкіліне сын ескертпе жасады. Мынадай сұрықсыз отырғыштарды мұнан кейін жасамаңдар. Мен көрмейтін болайын. Адам отырып демалатындай жайлы, әдемі әрі мықты болуы тиіс. Елбасы айтып еді ғой, Талдықорған Қазақстандағы ең әдемі қала деп. Біз осы атаққа сай болуымыз керек. Красина көшесіндегі 23-ші үй ауласы да былтыр жасалған, 32 миллион теңге қаражат жұмсалыпты. Көз қызықтырар көркіне сапасы сай көрінеді. Енді мұнда балалар алаңсыз ойнайды, қауіпсіз. Тіпті ересектер үшін де бар жағдай жасалған. Қалай, мына дізеге жақсы екен қолға. Аула тұрғындарымен аз сұхбатында өңір басшысы келесі кезекте үй шатырлары мен қасбеттер жаңартылады. Көпқабатты үйлерге табиғи газ кіргізіп береміз деді. Мұнан соң үйтас саяжайына барды. 4000-нан аса тұрғыны бар мекеннің халқымен кездесті. Еш жерде саяжай аумағына мұнша қаржы бөлінбеген. Үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Газ кірді, жарық бар. Ендігісі сапалы ауыз су. Ауызсу үйтастықтар үшін басты мәселет көп жыл күрмеу шешілмей тұрғындар тасып ішуге мәжбір болған. 955 миллион теңге бөлініп, былтыр жоба қолға алынды. Барлығы 43 километр, 43 километр здесь. Оның 27 километрін уже бітіріпті. 16 километрін осы жылы, в этом году, говорит, закончим деп айтылады. В августе сдача. Полностью в августе будет весь вот этот үйтас будет обеспечен. Питьевой водой. Бұлармен келісіп отырмыз. Көше-көше болып, әркім бір труба тасымайтындай, бір жерде, да, ана жерде айтқанда, бір жерде алып келеміз де, барлығы сол ортадан ақша шығарып, бәріне бірге істемесек, а то әр мәшінемен, әр түрлі труба қойып,
қиналып кетесіздер. 15 көшелі саяжайдың тек екеуі қала балансында, салдарынан үйді тіркеусінде құжатқа келіп тірелетін мәселелер іркіліп тұр. Үй тастықтар өз күшімен мешіт салып та, оның да құжаты тіркелмеген. Зираттық жер тағы керек. Көптің ұсыныс тілегін тыңдаған өңір басшысы әрбірінің орындалуын қала әкіміне тапсырды. Орайы келгенде үй тастықтарға көп жыл күрмеулі автобус мәселесінің шешілетіндігін де жеткізді. Еще большая проблема и вопрос. Тағы үлкен проблема, қазір барлық саяжайлардағы оқушыларды автобуспен тасып жатырмыз. Бар жақсылық балаға, жаңа автобустар сатып аламыз. Балалар мектепке қауіпсіз, жылы, ыңғайлы жерде отырып жетуі керек. Ал ынтымақ тұрғын үйлер алабында су мәселесі жоқ. 4 шақырымға жоқ арық желісінің құрылысы жоспарда тұр. Жылдың екінші жарты жылдығында көгілдір отын келеді. Аз уақытта жарық пен жол жайы да шешімін табады. Освещениесін планда бар, осы биыл істейміз оны. Ал жаңа ғана жол мәселесі Ғамзан Алыш айтып кетті, 18 километр былтыр істелінді, биыл арғырай жалғастырамыз. Жалпы бұл мөлтек ауданда 2000-нан аса жер телімі бар, 556-сында құрылыс жүріп жатыр. Жыл санап сан артқан тұрғындар үшін әсіресе балабақша, дүкен сынды әлеуметтік нысандар маңызды. Мектеп биылғы жылы салынады ма бізге? Біз биыл неде бастаймыз? Коттеджді городқа 9 орындық бастаймыз. Светіміз келді, жолымыз бар. Автобустарымыз жүріп жатыр енді. Сіздерге көп рахмет. Шаһар шетіндегі саяжайлар мен шағын аудандар қала мәртебесіне сай болуы тиіс. Үлгі ретінде коттеджді қалашықта алуға болады. Қаз-қатар тізілген үйлер заңға сай. Инженерлік құрылымы өз алдына, тіпті газ құбырына шейін көзге оғаш көрінбейді үйлердің артымен тартылған. Бұл талап жаңа аудан құрылыстарға емес, жеке үй салып жатқан тұрғындарға да қатысты. Үйді әркім қалаған жерін емес, белгілі ретпен құрылыс тәртібіне сай салғаны жөн дейді. Үй мынандай болу керек. Мына жерден мынандай жол болу керек. Мына жерден зеленый зона болу керек. Инженердің серт өткізінде барлығы оңай болады. Соның барлығы міне кедергі болмайды. Жастар екі тұрғын үй аймағында қазір 300-ден аса тұрғын бар. Мұнда су мен кәріз жүйесі тартылған, екі автобус бағыты бар. Алдағы наурызда жарықтандыру жұмыстары аяқталады. Жолы да жасалып жатыр. Жолдарды салу былтыр сіздің тапсырмаңыз бойынша Қонаев және Нұрлы жол көшелерінің асфальт салынды. Қазір мына көшеге кірген, өзіміз кірген толығымен былай қарай шығып кете аламыз. Ана жол қосылады және жастар екі автобус жүреді. И қазір тротуармен ары қарай жолдарды жалғастырамыз. Газ қашан келеді? Пойыздасын жарты жылдыққа бітірсек келеді. Ота келсе кірді бүгін. Тағы не? Мынау әлеуметтік объекттер, мектеп, балабақша орындары қарастырылған. Все сохраненное, ничего нет, да? Халық жиналған кезде біз оны іске асырамыз. Көңіліміз толып жақсы болды, рахмет сіздерге. Халқы жыл санап өскен Талдықаланың ауқымы кеңейіп келеді. Биылдың өзінде 27 мыңнан аса тұрғын үй салуға жер телімін сұрап отыр. Бұл мәселеде кезең-кезеңмен шешілмек. Қазіргі күні мынау жастар 3 аймағы бар. Бұл жерде биылғы жылы 500 жер телімін беруге дайындап жатырмыз. Бүгін электр желісі құрылысы бітеді биыл, жол бітеді, жаңа су құбырларында биыл жасап бітуге тырысып жатырмыз. Одан басқа облыс әкіміне біз талаппен шығып отырмыз. Крестьяндардың қолданбай жатқан жерлерін алып, сол жерлерге жаңа электр желісін өткізіп, су светін жүргізіп, халыққа құрылыс жасауға ыңғайлы болатын шығар деп отырмыз. Іргелі ірістер жалғасын табады. Кейіндеп қалған кейбірін жеделдету қажет. Бар жұмысты бақылауда ұстайтын Амандық Баталов шаһарда аралауын осылай қорытты. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Амандық Баталов ерінбейтін елім жерім дейтін әкім. Көрдіңіздер, қала аумағын 2 сағаттай аралады, артынша да тынбады. Ғалымжан Әбдірайымовтың есептік баяндамасын тыңдады. Біле жүріңіздер, бүгінге талдықорғандықтардың ресми саны 174.900, ал қала аумағы 38.500 гектар. Халқының саны да Жетісудың бас қаласы да өсіп келеді. Жоба жоспарлар да ауқымды. Мәдина Берікқызын тыңдайық. Талдықорған инвестициялық тартымды қала. Экономикасына 66.4 миллиард теңге құйылды. Өнеркәсіпте 76 миллиард теңгенің өнім өндірілді. 88 мың еңбекке қабілетті адамның 47 мыңы тұрақты жұмысқа орналасқан. Тағы бір жетістігі құрылыста. Іргесі тоқтаусыз кеңіп келеді. Жалпы жұмыстар ауқымы 40 миллиард теңгеге таяды. Салада басымды бағыт тұрғын үй құрылысы. Былтыр мемлекеттік бағдарламалар, жекеменшік әріптестік және жергілікті бюджет есебінен 126 мыңнан аса шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Бюджет есебінен көпқабатты үйлерде 250 пәтер, коттедж қалашығында 155 үйді мерзімінде тапсырдық.
Бұдан басқа жеке құрылыс компаниялары есебінен 192 пәтер өткізілді. Жалпы 19 жылы 598 пәтер өз иелерін тапты. Көп балалы әлеуметтік осал жанұяларға қазір кезде 122 үй берілді. Оның ішінде нарықтан 70 пәтер сатып алынды. Талдықорған әкімінің айтуынша, халықты баспанамен қамту жұмысы биыл да жалғаспақ. Жұмысы тоқтап қалған 9 үйдің құрылысы қайта жанданады. Биыл 1082 пәтер халық игілігіне беріледі. 24 үйдің жобасы дайын. 7 үй құрылысы басталады. Мұнан бөлек 1032 коттедж құрылысын аяқтау көзделген. 8-ші және 9-ші ықшам аудандары бой көтереді. Бұл жаңа аумақта балабақша, мектептер салу қарастырылып отыр. Мұнан бөлек шаһарда 2 ірі жоба жүзеге асуда. Бірі 10 жылдан аса уақыттан бері тоқтап қалған 288 орындық студенттер жатақханасының құрылысы. Бұл Амандық Ғаббасұлының тікелей бақылауының нәтижесінде наурыз айында пайдалануға беріледі. Екіншісі, заманауи үлгідегі 750 адамға арналған жабық бассейн комплексі салынуда. Бүгінде облыс орталығында 7000-ға жуық тұрғын үй көгілдір отынға қосылған. Биыл тұрғын үйлермен қатар нөмір 3-ші қазандықты табиғи газға ауыстыру жоспарланды. Халықты көгілдір отынға қосу әлі де жалғасады, дейді қала әкімі. 2019 Талдықорған үшін жемісті жыл болды. Құрылыс ілгерілеп, тұрғын үйлер халыққа берілді. Ең бастысы, шаһар сыртындағы саяжайлардың мәселесі шешілді. Ауыз және суармалы су тартып, жарықтандырылды, жолдар жөнделді. Бұл бойынша тұрғындар қала әкіміне және облыс басшылығына ризашылығын білдірді. Тіпті қаладағы шағын ауданның біріне Батавовтың атын беруді де ұсынғаны кездесті. Мы чуть без воды поливной не остались. Мен Итас саяжайының тұрғынымын. Қала әкіміне ризамыз. Көп-көп рахмет. Көптен бері күрмеуі шешілмеген мәселемізді шешті. Шаһар басшысы 8 рет келіп халықпен жүздесті. Рахмет. Су тартылды, жап-жарық, жолдарымыз жақсы. Бұл жұмыстарға Амандық Ғаббасұлы сіздің де еңбегіңіз бар. Сондықтан менің ұсынысым, ықшам ауданның біріне сіздің есіміңізді берсек, сіз оған лайықтысыз. Талдықорғандықтар қала әкімі есебіне ризашылықтарымен қатар көкейтесті сауалдарын қойды. Тұрғындар шаһардағы жолдар, инженерлер жүйелері, ұрланатын люктар, аялдама және тағы да басқа мәселелерді көтерді. Ал ең өзектісі жабайы саудамен күрес мәселесі болды. Халық саудагерлер жағдайымен көшедегі жабайы саудаға алаңдайтынын жеткізді. Оның барлығына қала басшысы жауап берді. Заңсыз саудаға кәдімгідей заңды түрде сауда орындарын беруге мәселелерін шешкелі жатыр екенсіздер. Сол қаншалықты рас? Былтырғы жылдың өзінде 925 азаматқа 1 миллиард 454 миллион теңгеге штраф салынды. Оның ішінде 810 азаматқа, 800 азаматқа ескертулер жасалды. Адамгершілік жағынан ғана оларға жаңағы наторговданың басшыларын шақырып, бос орындардан 22 орын предлагать еттік. Оған барлығы бара қойған жоқ. Жартылай барды. Қала әкімінің есебін тыңдаған облыс әкімі Амандық Баталов халық алдында облыстағы атқарылған жұмыстарды баяндады. Өңірдегі жетістіктерді атап өтті. Айтуынша, өңір экономикасы қарқынды. Жалпы өңірлік өнім 4,5% артып, 3 триллион теңгеден асты. Бұл үлкен жетістік, дейді Амандық Ғаббасұлы. Жеке инвесторлар көбейді, жаңа жұмыс орындары ашылды. Дегенмен бұл жұмыс шаһарда кенжелеп тұрғанын айтты. Мәселен, 5 жыл бұрын индустриалдық аймаққа толығымен инженерлік инфрақұрылым жүргізілді, бірақ қазір жұмысы тоқтап тұр. Бұл ретте облыс әкімі Ғалымжан Әбдірайымовқа биыл сол аумақтағы агроөнеркәсіп кешенге инвестор тартып, қала жұртшылығын жұмыспен қамтитын 3 зауыт салуды тапсырды. Надо нам здесь в Талдықорғане 2-3 завода построить. Бұл көптен бері күрмеуі шешілмей келе жатқан мәселе. Қорықпай инвесторлар тартыңыздар. Мұнда басқа аймақтардағы сияқты ірі кәсіпорындар салудың қажеті жоқ. Халықты жұмыспен қамтитын, шаһар экономикасын көтеретін кәсіпкерлік болуы тиіс. Сондықтан бұл жұмыстарды жандандыруды тапсырамын. Өңір басшысы есептен кейін тұрғындардың жеке мәселесі бойынша қабылдау өткізді. Әрқайсын жеке-жеке тыңдады. Өтенай ауылдық округінің тұрғыны Мәдина Өтелбаева көгілдір отын қысымының төмендігін айтты. Тіпті кейде мүлде газ келмей қалатын күндер жиілеген. Айдың көлемінің ішінде қайта-қайта өше береді да. Табиғи мекемесіне хабарлассақ, газға хабарласыңыздар дейді. Ол кісілерге звонсақ, мүлде трубкасын алмайды. Осы мәселені анықтамай шешпесеңіз деген. Это опасно, чревато и табиғи газды не себепті жиі өшетінін анықтаңдар. Мұны қатаң бақылауға алыңдар.
Бұл халық үшін қауіпсіз болуы керек. Өшіріп қайта қосып жүрсеңдер, қысым өзгереді. Ал бұл адам өміріне қауіпті. Сондықтан осы жағдайдың мән-жайын анықтап, олқылықты жойыңыздар. Жалпы жеке қабылдауға 15 шақты тұрғын келді. Олар саяжай жер учаскесін жеке меншікке алу, медицина қызметкерлеріне тұрғын үй салу, балаларға сауықтыру орталығын ашу, жеке меншік балабақша тәрбиешілерінің жалақысын көтеру, үшінші бөлімшедегі жаяу жүргіншілер жолымен жарық мәселесі және шаһардағы ескірген қоғамдық көлік мәселесі болды. Мұндан бөлек ауыл шаруашылық саласы бойынша қаладағы қан қызылшасын себетін жеке шаруалар өнімді жинайтын арнайы техникалауға көмектесуін өтінді. Сонымен қатар ірі қара малмен айналысуға субсидия сұрап келген қала тұрғындарының өтініші дәл сол арада шешілді. Қабылдауда көзделген мәселелерді мұқият тыңдаған Амандығы басылы жауапты мамандарға тікелей тапсырма беріп, орын алған олқылықтарды түзетілуін жеке бақылауына алатынын жеткізді. Мадина Берқызы, Жаслан Шынгенже, Жетсу телеарнасы. Амандық баталып Жансүгірге де барды. Халық талап тілегіне құлақ салды. Ақсулықтар тосылмады, барды бар, жоқты жоқ деп айтты. Проблемаларын жасырмады. Үлкен әкім өзгеліп тұрғанда бір сыдырғы шешіп алуға тырысты. Мәселен аудандық аурухананың бас ғимараты 1973 жылдан күрделі жөндеу көрмепті. Жобалық сметалық құжаттары сараптамада жатыр. Бас дәрігер Болат Байқадамұлы қаржы бөлінуін тездетуді сұрады. 900 миллион теңге тұрады. Әкім қарашада бастайық деп қуантты. Ойтоған Ілияс ақынның туған жері. Мерейтойы тұсында бәрі жасалды, тек мәдениет үйі болмады. Әкім қолдады, ал қопаның жолы тозған, баталып биылғы жоспарға енгізуді тапсырды. Медицина мамандарын аттестациялау, сырттан тасымалданған мал қауіпсіздігін күшейту, жедел жәрдем жұмысын жақсарту басшы назарына ілікті. Қапаларасан шипажайы тоқтап тұр, қолға ілінгенін талап таси бастапты. Жеке есімен сөйлесіп, инвестор іздеп, нысанды тығырықтан шығарысуға да тапсырма берді. Қысқасы көтерілген мәселелер жауапсыз қалмады. Аудан тұрғындарына әкім 4 сағатын арнады. Ақсуда ағарка пайда болыпты. Аудан арқауы қант сауыты жаңғырғалы жасалған көп игі істің бірі. Қызылша саласы жанданғалы, халықтың да жергілікті биліктің де беті ашық. 2019 жылы 100 мың тоннадай өнім жинады. 2019 жылы 2850 гектарға қылша себілді, одан 97 мың тонна өнім алынды. Биылға жоспар 3200 гектарға 127 мың тонна бізге жоспар. Сол жоспарды Сарқан таудан, Алакөл шаудан болып бірігіп, біз орындап 250 мыңнан астам біз қылшаны зауытты қамтамасыз ету керекпіз. Амандық баталып ақсулықтар мүмкіндігін біледі. Зауыттың да қуаты 350 мың тонна. Тәтті түбір ауқымын ұлғайтып, үш аудан биыл 250-270 мың тонна өткізсеңдер деп құлшындырды. Жалпы әкімнің ақсуға ықыласы ерекше. Қызылағаш тағдыры табыстырған, қызылша туыстырған аудан. Барлық ауданға дұрыс қараймын ғой, но ақсу ауданына ерекше. Осы жерге асығып, сағынып келемін. Әкім Алматы облысының дамуын ақсулықтар үлесін айтты. Қызылағаш оқиғасында жадыда жаңғыртты. 10 жыл толады, лайықты еске аламыз деді. Аттас платина жайына да тоқтады. Неше жыл тұрды. Біз үкіметке барып, соның бәрін айтып, мәселені шешіп, қазір міне уже жұмыс қалды практически. Уже идет заполнение. 11 миллион кубов уже су жиналды. Әрлігі проектный мощность 45 миллион кубометр. Астында өздеріңіз білесіз 7000 гектарда суармалы жер жатыр. Соған біз жергілікті бюджеттен қаржы бөліп, уже құжаттарын не сараптамадан өткізіп, проектный сметный документация, экспертиза жасап, үкіметке уже ұсыныс жасап қойды. Ақсуда 700 мың гектардай жер бар, аграрлық мақсатты. Тексеріп түгендетіп жатыр. 56 мың гектардай пайдаланусыз жер анықталыпты. Тиімді қолданысқа енгіземіз дейді Есім Базарханов. Ақпарынша 111 каналдың 91-і биыл жөнделмек. Жаңа жобаларында таныстырды. 20 мың ұсақ басқа бордақы алаңын ашқызбақ, құрақсуда балық ұрығын көбейтпек. Жалпы ақсуда бизнеске бет бұрыс басталды. Бір баққон кооперативі тәулігіне 3 мың тонна сүт өңдейтін зауыт салды.
салды. Баккон мектеп заводы ашылды. Аксауданы суксай ауылында бүгінгі күнде таза сүттен өзіміздің сүттен таза натуралды өнімдер шығарып отырмыз. Міне 17 түрлі өнім шығарамыз. Құрт, қаймақ, сарымай, сүт, сүттің өзі екі түрі бар. Сарымайдың да екі түрі процентіне байланысты. Ірімшік болып келеді, жаңағы сүзбесі бар. Қазіргі кезде осы Ақсу ауданымызда ғана өзі сатылымда мектептерді жаңағы тендер арқылы алып, жаңағы біз сүтпен қамтамасыз етіп отырмыз бүгінгі күнде. Тоғытері Ақсу байыппен дамып келеді. 2019-да жалпы ішкі өңірлік өнім 70 миллиард теңгені құрады. Аграрлық сектор табысы 35 миллиард. Құрылыс, білім, денсаулық, әлеуметтік сала беталысы да оң. Соңында ақсулықтар баталыпқа алғыс айтты. Ілияс Жансүгіровтің тойы қолдауымен жақсы өтті. Сан жұмыс атқарылды. Құлагер ақын Ілияс Жансүгіровтің 25 жылдығы өтті. Біз бұған ризамыз. Бұл деген ақынға деген құрмет, ақынға деген, елге деген құрмет деп білем. 22 адам 30 шақты сұрақ кездесуде, соңынан қоғамдық қабылдауда қойылды. Жалқы да, жалпы да мүддеде. Ауруханаға тұрғын үй шаруашылық бөліміне шағым түсті. Әлеуметтік мәселелер бойынша жылап кіріп, күліп шыққандар бір төбе. Әкім әрбіріне жауап берді, жауаптыларды біраз тұқыртып алды. Бас дәрігерді жұмыстан шығаруға қатысты дау-дамай да көтерілді. Амандық Қабасұлы аққарасын алдағы аптада анықтауға уәде берді. Сапар барысында әкім Есмұрат Сейхімов атындағы мектеп-интернатына да соқты. Тозған ғимаратын күрделі жөндеуден өткіздіртіп бергентін жаңаға бергісіз. 300 орынға арналған мектеп және 81 орынды мектеп жанындағы интернатымыз бар. Сонымен бірге бұл мектеп ресурсты орталық, яғни тірек мектеп болып табылады. Мектеп жанындағы интернат 81 орынға арналған болса, бүгінгі күні толық 81 бала қамтылып отыр. Оның 25 оқушысы ата-аналары базда мал шаруашылығымен шұғылданатын отбасының балалары. Мектеп шәкірттерінің 30-ы облыстық, 80-і сырттай білім байқаулары мен спорт жарыстарының жеңімпаздары. IT саласына да ынтық Шопан балалары бар. Біздің бұл робототехника факультетіне қатысып жүргенімізге биыл 3-ші жыл. Біз бұл IT сынында көптеген роботтарды құрастырамыз. Көптеген өзіміздің осы мектеп қабырғасындағы білім көкжиемізді одан әрі шыңдайтамыз. Мысалы, мына роботтардың барлығы өз қолымыздан шыққан, осылардың барлығы мінекей қозғалады өздері де. Бізді өте қатты қызықтырады бұл. Әкім әке-шешелерінен алыста жүрген талантты балаларды мейірлене сүйді, арқаларынан қақты, жатын орындарын көрді, жағдайларына қанықты. Ұлтым орыс болса да қазақ тілін күшті меңгергем. Осы мектепте оқып жүргеніме 2 жыл болды. Өзімде 3 орыс, 2 неміс баласы бар, соларға қазақ тілін үйретем. Қобызға қатысы жүр, 4-5 оқып жатыр бала. Бақытты болды. Бұл мектеп-интернат озық көрінеді. Мұражайы, жылыжайы, моншасы бар. Амандық Ғабасұлы қуанды. Тыныс тірлігін облыс көлемінде насихаттауға тапсырма берді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Сенбіде Талдықорғанға еліміздің мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова келді. Үкімет мүшесі облыстық Нұр Отан партиясында болып, қоғамдық қабылдау өткізді. Онға жуық азаматтың талап тілектерін тыңдап, ұсыныстарына құлақ түрді. Қоғамдық қабылдауға алғашқы болып Ғалия Темірбаева келді. 40 жыл сахнада жүрген театр саңлағы жетісулық өнер мәдениет өкілдері атынан үлкен өтініш алып келіпті. Мәдениет кезгелген ұлттың мәйегі, ал оны сақтауға үлес қосып жүрген әр азаматтың еңбегі лайықты бағалануы керек. Жоғарыда айтқан қос атақ халықаралық тәжірибеге сүйеніп, жаңа заңнамамен бекітіліпті. Қолданыстағы марапатқа өзгерту енгізуді алдағы уақытта қарастыруға болады, дейді мәдениет министрі. Бектермен көрініп жүрген адамдарға осындай марапаттар беріледі. Әрине, осындай сұраныстар қазір көп болып жатыр, бірақ бүгінгі күнде осы екі құрметті атақ қолданыстағы заңнама бойынша қарастырылып жатыр. Сондықтан өздеріңіздің сұраныстарыңыз әрине біздің қарастыруға болады.
Ал Абдуали Тастанов спорттағы мәселен айтты. Қол күрестен Азияны 8 дүркін мойындатқан шебер бір емес, бірнеше өтініш ала келген. Бірі Көксудағы Шаған тауына оқу жаттығу өткізетін кешен салынса. Жобасында қағазға түсіріп қойыпты, енді тек қолдау болса дейді. Жаттықтырушылар жағдайда мазалайды. Физруктардың жаңа мұғалімдердің жаңа жалақыларын көтеріп жатыр. Біз де балалар тәрбиелейміз ғой. Біз кешкі 9-ға дейін ұстап, үйдейіне дейін апарамыз балалар. Неге біздің жаңағы жалақымыз көтерілмейді деген. Жаңа мысалы анау чемпионат Қазақстанда Петропавловск, мына Павлодар, Қарағанды жаққа қойса, 10-15 күннен кетіп қаламыз, үй көрмейді дейді. Қабылдауда бұдан бөлек облысқа археологиялық музей, ғылыми зертхана салу ұсыныстары да айтылды. Әйгілі алтын адам табылған өлкеде мұндай мұражай әзірге жоқ. Ақтоты Райымқұлова жетісулықтарды толғандырған мәселені түртіп алып, жоғары жаққа жеткізетінін айтты. Әрине, біз заңнама бойынша да көп сөйлестік. Мысалы, мына тарихи ескерткіштерді сақтау, археологиялық құндылықтарды сақтау және оларды қалай әрі қарай музейлендіру сияқты осындай сұрақтарды қарадық. Кавжат Мухамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Осы мен өлмейтін шығармын, сәлғана мызғып ап, қайтадан тұрармын. Бүгін ақиғақын Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Халқының сүйіктісі Жауқар жырдың марғасқасы 89 жыл бұрын 9 ақпанда туыпты. Небәрі 45 ақ жас жасады. Аз жасаса да ұлтына мәңгілік қызмет етер рухани мол мұра қалдырып үлгерді. Пендешілік атаулыдан бас кешкен ақын тірісінде құрмет қошемет көре алмады. Көз жұмған соң ғана халықтың шынайы махаббаты Мұқағали Мақатаев есімін аспандатып, лайықты биігіне көтерді. Екінші мәңгілік өмірі басталды. Иә, жыл сайын ешкім айтпай-ақ халық өзі туған күнін тойлап жататын ақындар болады. Бірі Мұқағали Мақатаев. Аптада ел бойынша еске алу шаралары өткізілді. Белгілі ақын Қанипа Бұғыбаева айтқандай, туған күні шын тойланған ақынның өлген күні болған емес, болмайды. Бәрімізден қаладау, өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Өлмеймін деді, өлмеді. Бәріне құмар жүректен мәңгілік жыр қалды. Мұқағали әдебиет әлеміне шетсіз, шексіз кеңістік алып келді. Көпігеген қазақтың қарөлеңіне жан бітіріп, қасиетін асырды. Қаламынан туған жақытты жырларын бүгін ұрпақ жаттап өсіп келеді. Ақпанның ақтаңында туған жері Қарасаз ауылында ізбасарлары туындыларын жатқа оқыды. Кеген халық театры шығармаларын топтастырып, сахналық қойылым ұсынды. Жер менің, жерді жүрген ақын деген пенденің, қалам қағаз, уақыт бер тек аздаған. Жырлайды жүрек, жыл сайын ақынның туған күніне орай ұйымдастырылатын облыстық байқау. Биыл Мұқағали өскен өлкеде өтіп отыр. Дәстүрлі додаға әр өңірден іріктеліп келген 18-і қатысты. Жетісулық жестаңдайлар аспантаудың етегінде ақынның өлеңіне өрілген әндерді шырқады. Мұқағали сөз жазған әуездерді тыңдарман жүрегіне жеткізуге тырысты. Бүгін менің ай туған күнім, ой пәлай. Аймақтық өнер бәсекесі биылмен 13-ші рет өтіп отыр. Байқаудың талабы мен деңгейі өсіп келеді. Тиісінше бақ сынаушылардың қатары да артуда. Өткен жылы 30 адам қатысуға өтінім берсе, биыл 40-қа жеткен. Ал басты ерекшелік биылғы тағы бір ерекшелігі ол осы ақынның өлеңдеріне жазылған әндердің сирек айтылатын, не болмаса шықпаған, естімеген әндер болсын деп талап қойған болатын біз. Оған жаңа қазылар алқасы тағы да қосымша өздері баға беретін деген. Сондай әндер биылғы байқауда басым болды. Жаңа әндер көп болды. Біз естімеген, айтылмай жүрген әндер, қайталанбайтын әндер көп болды. Эстрада және дәстүрлі ән қатысушылар қос аталым бойынша бақ сынады. Сахна мәдениетті орындау шеберлігі, тазалығы назарға алынды. 2 сағатқа созылған байқаудың қорытындысында дәстүрлі ән аталымында күреңбелдік шығармашылық ұжым топ жарды. Ал эстрада бағытында Ескелді аудандық бастау квинтеті бас жүлдені иеленді. Біз дәстүрлі ән номинациясынан алдық бас жүлдені. 5 айдың көлемінде болды құрылғанымызға. Ал енді дайындығымызға бір аптаның көлемінде дайындалып осы конкурсқа келіп отырмыз.
Бір өлеңі бір әлем. Қарасыздан бастау алған әдеби шара Талдықорғанда жалғасты. Жетісулық қаламгерлер ақын шығармашылығын өзгеше насихаттады. Үлкендер жағы туындыларынан ой толғамдарымен бөлісе, көзін көргендер болмысын әңгімеледі. Ал жас буыннан 11 жастағы Назар Мұқағали жырларын мүдірместен оқыды. Қара таудың басынан көш келеді. Қара жұртта бықсыған шала қалған. Аналардан ескеткен балалардан. Осылайша жетісулықтар ақын тойын кең көлемде атап өтті. Кешке келген көпшілік мәнді, мағыналы ән тыңдап, рухани қуат алып қайтты. Халқы барда, өлең барда Мұқағали мәңгі жасамақ. Гамжат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Әсет Дүйсенбек, жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Көлсайға қызығушылық артып тұр, жолы жасалмай тұрған екен. Жол салынғалы халық тоқтаусыз ағылып жатыр. Өткен жылы 90 мың адам тынығыпты. Жаз мезгілі айтпаса да түсінікті. Көрсетпегіміз қыста да көлсайдың тартымдылығы төмендемепті. Жауһар көлде қысқы туризм түрлері дами бастапты. Бір тобы қармақ салып, хан балығын аулайтын көрінеді. Жарқын Нұрланұлы көріп қайтты. Алқабын ну орман қымтап, асқар тауы аспанмен тілдескен ауасы жанға шипа беріп, мөлдір суы көздің жауын алатын көлсай көлі. Қыс мезгілінде көл бетіне қалың мұз қатады, сондықтан демалушылардың дені қысқы балық аулау спортымен айналса екен. Дегенмен көлсай көлдеріне келу үшін арнайы рұқсат қағаз керек. Құны 1000 теңгеге жуық. Лицензия көлден 10 шақырым жердегі Саты ауылындағы көлсай көлдері мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің базасында беріледі. Бағдат Ниязақынов мұз үстінде балық аулаумен жастай бос уақытын таза табиғат аясында өткізуді жөн деп санайды. Бұл жолда көл жағалап қармақ салуға бел байлапты. Оның жеке рекордтық көрсеткіші 3 сағатта 30 келіге дейін балық аулаған. Әуес қайлар арасында я балық осы жарыстар ұйымдастырып тұрады. Ол жарыстарға да қатысып тұрамыз. Демалыс ретінде де пайдаланамыз. Балықшылар мұзды осылай ойып, қармағын салып қояды. Сәті түссе 10 минутта 10 балыққа дейін алады. Немесе кей жағдайларда күні бойы отырсаңыз да балығыңыз қармаққа ілінбейді. Сондықтан балықшыларға ең керектісі шыдамдылық дейді. Биыл көл бетіне қатқан мұздың қалыңдығы 25 сантиметрге жетіпті. Демалушылар мұзды арнайы бұрғымен ойады. Мұнда тек форель, яғни хан балығы тіршілік етеді. Оны 8-10 метр тереңдіктен аулауға болады дейді мамандар. Қармағымызға балық түсті аға міне. Патша балығы форель деген осы. Көлсай көліне 2018 жылы 40 мың демалушыға дейін келген. Былтыр олардың саны 2 есеге артыпты. Биылда саяхатшылардың қарасы көп. Олардың 90% қысқа балық аулауды сергеткен. Бірінші көлге 300-ге баға дейін рұқсатымыз бар. Екінші көлден 400-ге баға дейін рұқсатымыз бар. Балық аулауға. Лицензия 900 теңге. Балықтың келесі 46 теңгеден басталады, есептеледі. Екке ауласаң жүрі 92 теңге төлейді. Көлсай көлінде төтенше жағдай қызметкерлері мен жергілікті инспекторлар жиі рейдтер жасайды. Қауіпсіздік шараларын тексеріп тұрады. Демалушылардың тек рұқсат етілген жерлерде ғана жүруін қадағалап, тазалық мәселесіне жіті мән береді. Бұл ережені сақтамағандарға айыппұл салынып, қатаң шаралар қолданылады. Өрт болмасын деп ойлаймыз. Өйткені көп адамдар, демалушылар білмейді, от жақпайтын жерлерге от жағы жібереді. Сол үшін біздің мына инспекторлар, мемлекеттік инспекторлар көбінесе соны қарап жүреді. Соны мусор тастатпауға не қылады. Қысқа балық аулау спорты батыс елдерімен Ресейде дамыған, біздің өңірде де өркендеуде. Оған мүмкіндіктер мол. Спорт туризм басқармасынан қолдау да зор. Биылдың өзінде көлсай көлдерінде бірнеше туристік маршрут ашу жоспарланып отыр. Параллельный жатқан сайда Қайынды көлі бар. Әлемнің 7 кереметі осы Қазақстандағы 7 кереметтің біріне қосуға тұрарлық көлдің бірі ол Қайынды көлі деп есептеуге болады. Ол да теңіз деңгейінен 1750 метр биіктікте орналасқан. Қазіргі уақытта жол жағдайы нашар. Алдағы уақытта 2020 жылы жасалу жоспарланып отыр.
Мұз үстінде балық аулауға әуес қойлар саны артып, қармақ салып, тынығу мәдениеті қалыптасып келеді. Айта кетейік, көрікті көлсөйден өзге жетсу жерінде қыста балық аулайтын жерлер жеткілікті. Тек қызмет сапасын жақсартып, қолайлы жағдай туғызу шарт. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, жетсу телеарнасы, Кеген ауданынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада тек жақсы жаңалықтар ғана жеткізуге жазсын. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағы аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.